Қызылорда облысының Арал қаласында ошақ пешпен жылынатын 13 бала бақша бар. 10 жыл бұрын апатты деп танылған ғимаратта қазір 100 бала тәрбиеленеді. Іргесі 45 жыл бұрын қаланған тәрбие ордасының бүгінгі жай-күйін аймақтағы тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков біліп қайтты. Арал қаласының газға қосылғанына бірнеше жыл болса да, орталықтағы толқын балабақшасы әлі күнге дейін қатты отынмен жылтылады. Өйткені ғимарат қабырғасының кейбір бөлігі қамыстан салынған, талапқа сай емес. Кезінде тігін фабрикасы болған бұл нысанды кейін бала тәрбиелеу үшін бейімдеген. Тек қана біз активный залға дене шынықтыруда да бүткіл іс-шараларымызды біз сонда өткіземіз. Оның өзі өте шаршы метр өте аз. Сондықтан да бізге түрлі жарыстар ұйымдастырғанға өте қатты қиыншылық туғызады. Мына аядай ғана бөлмеде 100 бала тығылысып жатыр, тіпті төсектердің арасынан айналып өту мүмкін емес, сондықтан бір қырындап қана шығасыз. Ал мына пештің орналасқан жері мүлдем талапқа сәйкес келмейді, тіпті қасына төсек орын қойылған өте қауіпті. Қыстың күні қырауда 13 ошақ пешті қатар жаққанмен ғимарат жылымайды, дейді қызметкерлер. Іргесін ыза теуіп, төбесінен су сорғалайды. Бізге со жаңадан балабақша салып берсе деген үміттеміз. Құрылыс бөліміне ұсыныс беріліп, сметасы жасалды, бірақ енді қаражаттың жоқтығына байланысты тоқтап қалды. Біздің ауданда балалар көп келетін, сұраныс көп, бірақ енді біз шектеулі болғаннан кейін 100 ғана бала қабылдап отырмыз. Бүгінде облыс бойынша осында 7 апатты деп танылған балабақша бар. Оның үшеуі осы Арал ауданында болса, қалғаны Қазал ауданына тиесілі. Арал ауданындағы 3 балабақшада 293 бала тәрбиеленуде. Апатты балабақшалардың мәселесін шешу бойынша жан басына шаққанда қаржыландыру механизмі жүргізу бағытында аудан әкімдігімен бірлесіп жұмыстар жасалуда. Облыстық білім басқармасының мәліметі бойынша бүгінде Қазал ауданында да 4 апатты балабақша мәселесі кезең-кезеңмен шешімін табуда. Оның екеуі биыл күрделі жөнделетін болса, тағы екеуі бос тұрған ғимараттарға көшірілмек. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.